Мисс Казахстан жобасының ақтық мәресіне небәрі бір күн қалды. Кіл мықтының арасынан суырылып шығып, елімізді әлемдік мінберден көрсететін ару ертең анықталады. Бұдан бөлек келбеті келісті, бойына ойы сай тағы үш үміткер таңдалып, әлем аруы, ғалам аруы және жер аруы сайыстарына аттанады. Мен финалды қатты күтіп, уайымдап жүрмін. Менің ойымша барлық қыздар қобалжып жүрген секілді, өйткені әрбір қыз осы бағалы тәжге ие болғысы келеді. Сол үшін де біз бәріміз тырысып, күн сайын жаттығуларымызды еселеп жүрміз. Мен мұнда астанамызды абыроймен таныстыру үшін келдім. Мен Астананы ғана емес, Қазақстанды да әлем аруы байқауында лайықты түрде көрсете алатыныма сенімдімін. Мен өз есімнің мағынасын ақтау мақсатында бұл конкурсқа қатысып жатырмын. Менің атым Илара. Бұл халықтың мақтанышы дегенді білдіреді. Бұл мен үшін Қазақстан аруына қатысуға түрткі болды. Необычные девочки с улицы. Вы самые красивые 23 девушки из Казахстана, понимаете? Дене бітімін жаттықтырып, ішке жиналған уайымды бокста шығарып тастаған қыздар бірден стилистің студиясына аттанды. Көпшілік көңілден шығып, әділ қазылар алқасын таң қалдыру үшін қатысушыларға авторлық дизайндегі 100-ден аса образ тігілген. Әр қыздың күйі мен конкурстың стилін жеткізуде көйлектің маңызы өте жоғары, дейді стилистер. Финалға біз 4 бағытта образ жасап жатырмыз. Біріншісі ол бізде киберпанк болады, екіншісінде ол визитка деп айтамыз. Комбинезонмен шығады қыздар. Үшінші образ у нас будет этно-модерн. Яғни қазақы стилді біз осы жаңа деңгейде көрсеткіміз келді. Қазақы, бірақ заманауи ретінде көрсеткіміз келді. Онда да қол өнер жұмысы өте көп. Ол жақтында өзінің мастері бар. Ол да өзінің жұмысын жаппай жасап жатыр. Соңғы вечерний көйлектерді біз ерекше қылып жасап жатырмыз. 4000-нан астам әйнек, 500 метр мата мен 3 айлық еңбек. Финалдық образдың сәтті шығуы үшін сәнгерлер сағатқа қарамай жұмыс істеп жатырмыз, дейді. Конкурстың басты стилі жаңа дәуір бағытын жеткізу үшін тастар мен әйнектен құралған көйлектер тігіліп, сахнаның өзі ғарыштық стилге түрленбек. Мы начали в сентябре, получается, уже почти 2,5 месяца мы этим занимаемся. Біз дайындықты 42 айында бастадық. 2,5 ай бойы образдарды тігіп жатырмыз. Барлық киімдер әлі толық дайын емес. Біз оларды финалға дейін бітіріп үлгереміз. Шамамен 4000-дай дана әйнектер қолдандық. Бұл түрлі түсті шыныларды есептемегенде. Оған қоса 500-ге жуық түрлі түсті әйнек болды. Ал маталарға келсек, әртүрлі маталардың шамамен 10 рулонын пайдаландық. 10 рулонов, наверное, разных тканей. Практически все ушло. Сәнді көйлек пен трендтегі комбинезон. Қыздардың болмысын бірден айқындайтын шүберектің дереуіл жоғары. Себебі жарасымды образ бен сәтті таңдалған сән үлгісі сұлулардың сенімділігін еселей түсетін анық. Сегодня мы на примерке наших костюмов, наших платьев. Бүгін біз костюмдерімізді, образдарымызды киіп көріп жатырмыз. Әр қызға жеке өзіне жарасатындай әртүрлі көйлектерді таңдап жатырмыз. Барлық көйлектер өте әдемі. Биылғы байқау жаңа дәуір стилінде өтейін деп жатыр. Менің образым да соған сай өте күшті болған және өзіме қатты ұнады. У меня был образ очень дерзкий, и мне он очень понравился. Жаңа дәуірдің жаңаша шоуы ертең болады. 18-ші қараша 20:00-де еліміздің ең ірі сахналарының бірінде Қазақстан қызының үздік келбетін анықтайтын сәт. Әлемдік сайысқа жолдама алып, ел намысын қорғайтын қызды бірге таңдайық. Аталмыш шоу Алматы қаласы Республика сарайында өтіп, НТК телеарнасында тікелей көрсетілім болады. Экранға жақынырақ жайғасып, сұлулар сайысында жан күйер болыңыз.